ұлттық бұйым ұлт болмысының, ұлт тарихының символы. Бүгінгі біздің қонақтарымыз қазақы бұйымдар жасайтын шеберлер отбасы. Қанатбаева Гауһар және Гауһар ханымның ұлы Дәулет Керім Мирас. Хош келдіңіздер. Гауһар ханым, сіз, сіздің жолдасыңыз да, өзіңіз де жалпы қайнатаңыз да. Ағаш еп темір түйген шеберлер екен. Өзіңіз де смерсіз. Жалпы осындай керемет әулетке қалай келін боп түстіңіз? Осы бойыңыздағы қасиет, смерлік, осы әулетке келін боп түскеннен кейін ашылып басталды ма? Әлде оған дейін жалпы осы тігу, қол өнерге жақын бедіңіз? Жалпы мен өзім бала күнімнен өнерге жақын болдым. Жаңағы өз әжем, оқсы ауылдың ең жаңағындай сырмақ сұрудың, ойудың алдыңға қатарларында шебері боп жүретін, иә. Одан бергелі анам, өзім анам, оқсы де киім тігу, жаңағындай кез келген құрақ құрау болсын, жалпы тігін тігудің жалпы барлық түрлерін меңгерген кісі. Енді мен осының бәрін бойыма жаңағы тарта отырып, барыңызға орай азаматыңыз да сондай бір керемет қол өнері шеберлері болып дұрыс айтасыз. Яғни сіздерді өнер табыстырды. Өнер табыстырды. Яғни біз мен жоғарғы оқу орнына түскеннен бастап жолдасым, біз ол кезде Алматыда шеберлер ауылы деген ашылды. Сол жерге бүкіл Қазақстанның түпкір-түпкірінен мықты деген жаңа қас шеберлерді жинады. Иә, білеміз, барғанбыз, көрген болсаңыздар, сол жерде менің ең үлкен қайнағам жаңағы өз шеберханасында жұмыс істеп жүреді. Менің жолдасым сол жерде тәлім тәрбие алып жүреді. Ал мен болсам жаңағы сабақтан бос уақытымда әпкеме барам дегендей, сол жерде танысып, яғни 2000-ші жылы сол жерден табысып, отбасын құрып, содан бері міне қолөнермен айналысып келе жатырмыз. Мынау үстеріңізде жарқыраған әдемі шапан ерекше, киімнің бәрі өзіңіздің қолыңыздан шыққан. Тамаша. Ал енді қанша балаңыз бар? Менің екі ұлым бар. Екі ұлыңыз бар. Балаларыңызда осы ұлттық өнерге баулып жүргенге ұқсайсыз. Әрине, әке көрген, оқ жонар, шеше көрген, тон пішер деген сөз енді бізде бар ғой. Сондықтан екі ұлымызды да кішкентай күнінен баулыдық. Осы өнерге өнердің еш жігітке жету өнер де аз дейді. Сондықтан бұлардың өз ертең өскенде өз салаларын таңдап жатса да, біз бағыт-бағдар беріп, жан-жақты тәрбиелеуге тырысып жатамыз. Одан ешқандай кем болмайды, керек пайдасы тиеді сондықтан. Ал құлыншақ танысайық. Менің атым Мирас. Мирас. Ой, атынғанда ерекше, әдемі. Ал, Мирас, неден бастадың? Қол өнер несімен сені қызықтырады? Әкем мені баулған осы қол өнерге. Ең басында мен өзім осы қамшы бар, соның алақанына бастадым мен. Алақанды тігем, алақанды кесем. На қолыңда ұстап тұрған не нәрсе? Осы ойыншықтарым мен, осы мен ойнаймын. Ама ойыншықтарың ба, кәні көрсем бола ма? Не, ағаштан жасалған. А, мынаны мен темір ба десем, ағаш екен ғой. Қараңыздар. Міне, қазіргінің батырлары осындай, әсіресе ер балалар осындай қару жарақпен ойнағанды жақсы көреді ғой. Мынау не нәрсе сонда ұстап тұрғаның? Ол балта, бұл балта. Сонда ойыншық бес қаруда бар осы балта деген. Осы мен қазір ойнап жүрмін. Сен осыны ойыншық деп сен айтпасаң, мен бұны шын шынайы балта деп ойлап тұрмын. Сен айтып қойдың, иә? Мынаны қалай деп атаймыз? Бұл қылыш, бұл бес қарудың біріне жатады. Бірі, иә? Басқа қылыштардан бұл қылыштың айырмашылығы неде? Өйткені бұл үлкен және таза ағаштан ойып, иә, өрнектер салынған кішкене. Және мынандай сырмайды, иә? Иә, ештеңке болмайды. Қауіпсіз, иә? Қауіпсіз, иә. Бұл бес қарудың деп тұрсың, осы ойыншықтарыңды өзің жасадың ба, әлде көмектесті маған? Көмектесті, иә? Жарайды. Болашақта кім болуды армандайсың? Ата-анам сияқты осы шебер болғым келеді. Ой, бәрекелді. Сенің алатын келіншегің де шебер, смер болатын шығар, иә, анаң сияқты? Иә, әумин деп қояйын. Тамаша. Биыл экспоға қатыстыңыздар. Қатыстық. Қандай алған әсерлеріңізбен бөлісесіз? Өте тамаша, өте керемет болды.
Енді біз көп деген осы міне 2000 жылдан бері бастадық дедім ғой, жаңағы қол өнер отбасылық болып. Жолдасым атап өтетін болсақ, теріден, ағаштан, мүйізден, күмістен, яғни табиғи материалдардан 5 қару түрлерін жаңағы кәдесилар дейміз, мынау шетелдегі кездер, Қытайға барған кездегі жолдасымның өзінің жаңағы мастер-класс дейміз көрсетіп жатқан себебі. Мына сөмкелердің өзі ерекше, таза былғарыдан. Таза былғарыдан ерекше кездеспейді мысалы. Әрқашанда сәнде және. Сәнде. Дұрыс қой, әр нәрсені кәсіпті бір орында тұрмай, үнемі жаңғыртып, дамытып тұру деген ол. Сондықтан енді жолдасым жаңағы атап зелдері деп жатырмыз. Қару жарақтары қамшыдан бастап, жалпы қазақтың ұлттық қол өнеріне нелер кіреді, соның бәрін жасап жатады. Ал өзім болсам, енді жаңағы жүн түту, мынау киіз басу, сырмақ сыру деген сияқты көзімізді жұмып тұрып жасайым оларды дейсіз. Олардың бәрін меңгере келе өрмек тоқу, жаңағы көрпе төсек жасау, құрақ құрау деген сияқты, соның ішінде тоқталатыным менің өзімнің жаңағы көбінде қазақтың ұлттық жаңағы ер азаматтарымыздың бас киімдері, тақия, бөрік, тымақ, мұрақ, малақай деген сияқты түрлеріне ерекше тоқталам. Мына жерде енді бала тымақ қазіргі заманға сай етіп қысқартып, бірақ біздің тымақты ата бабаларымыз не үшін киген? Себебі мына желке жотаны жауып тұру үшін, суық тию деп жатады. Суық тиеді адамға грипп, мынау олар суық тигенге жатпайды негізі. Жаңағы қара құсқа суық тиеді екен негізінде. Соны біздің ата бабаларымыз қай нәрсені болмасын философ қой. Дұрыс айтасыз. Біліп өткен, біліп бар нәрсені өздері пайдаланып білген. Сондықтан мына жерде тымақтардың байқасаңыз артын ұзын болатыны да содан ғой. Қыстың желкенің суық жауып тұрады, яғни аха содан қорғайды. Сосын мынан қазір балаларға заманауи шарфмен бірге ұсынып отырған үлгімнің бір түрі. Қараңыздар құрметті көрермендер, мынау қыз балаға ғой арналған ғой, иә? Әрі жылы, әрі өте сәнді. Және мынандайды бірінші рет көріп тұрмын, бірге мойнына тағатынын. Қай бас киім болмаса да мен ішіне киіз салам. Себебі ол киіз деген бір температураны сақтайды, емдік қасиеті бар дейміз. Әрі адамның басы демалады. Яғни аяқ киім кисеңіз де, киізден кисеңіз рахат. Киізден ұлтарақ салсаңыз. Енді мынау батырдың жаңағы сауыты дейміз. Мен осыны сұрайын деген, Мирас, мынау не нәрсе? Осы батырдың сауытын дәл мен осы мен киіп тұрған сияқты. Сенің мына жеріңдегі мынау ненің белгісі сонда? Қорғаныстың белгісі. Яғни оқ демейсіз. Оқ демейді. Қандай керемет, қараңыздар. Мынаны тіпті қазіргінің балалары, ұл балалар, ер балалар атыс шабыс ойындарын өте жақсы көреді. Мынаны өстіп киіп, ойнап жүрсе де тек қана бір ұлттық мейрамдарда емес, күнделікті пайдаланса қандай жақсы. Яғни біздер енді көптеген жаңағы нелерге шығып жатамыз ғой, көрмелерге. Сонда біздің міндетіміз тек қана жаңағы қатысу ғана емес, халыққа жалпы осы өнер туралы, пайдасы туралы, ерекшелігі туралы бәрін түсіндіруге тырысамыз. Мына сандық өте ерекше көзіме түсіп тұр. Мінекей сандық. Қандай керемет. Ағаштан жасалған. Мынаның барлығы күміске ұқсайды екен, ә? Иә, оны ұқсатып, күміс жіпшікпен бүйтіп керіп тұрып. Сандық негізі ағаш. Ал егер мынаны терімен қаптасақ, ол қазақта жағылан немесе әбдіре делінген. Бұл сандықтың мынандай ағаш сандықтан ерекшелігі терімен қапталған. Терімен қапталған. Оның үстіне мынаның бәрі жұмыс қой. Мынаның бәрін мынандай міне фон ұрат дейді, оны Мирас көмектеседі папасына, бояуына, яғни мынаны теріні керіп, оны жаңағы оюды ірі қылып, жаңа томпайтып шығарудың технологиясы ол ерекше. Енді мына жерде байқап тұрмыз, елбасының өзіне сыйы тартқан екесіздер. Ерекше ұнаған, ұқсайды мені кез. Өзі айтып берсе болсы туралы. Ал айта ғой, елбасымен алғаш кездесуің, сондағы алған әсерің, не сыйладың, қандай сый? Мен осы 2016 жылда, осы Наурыз мерекесіне осындай көрме болған, сол көрмеде елбасы бізге келіп, осы заттарымызды, өнерімізді көріп, таңғалып қалды. Сосын сол өткенде біз сол күні ағам екеуміз, біз қамшы жасағамыз сол кісіге арнап.
Мен дайындалды. Яғни, елбасына арнайы жасаған қамшылды, сен сыйлау мүмкіндігі туды. Мінекі экраннан да беріліп жатыр. Тамаша. Елбасына қатты мағаны жүзінен ақ көрініп тұр. Не деді саған? Менің атым сұрат, мен Мирас деп жауап бердім. Сосын кел Мирас, сүретке түсейік деп, сүретке шағырды, сүретке түстік. Сөгізде қандай әсерде болдың? Өте керемет, мен кішкене қобау жұдым, бірақ ұнады маған. Сосын мен маған батасын берді, үлкен азамат болып өстіп. Сосын екінші рет кездестік, Өзбекстанның президентімен сол кісімен бірге кездестік. Кемізде кішкене сыйлық жасады. Сол президентіміз екінші рет келді, сол кезде мені таныды. Мен танып болды. Екінші кездескенде сені таныды, е? Әрине, сенде өнерлі жігітті қалай танымайды. Бәрекелді, Мирас, 2016 жыл сен үшін ерекше есте қалатын жыл деп айтамын. Екі жыл қатарынан, бәрекелді. Мінекей, көрдіңіз ба? Өзің неше сыныпта оқисың? Төртінші. Төртінші? Иә. Мектепте сабақ үлгерімін қалай? Үздік. Жақсы, үздік. Үздік. Сені бәрі танитын шығар? Иә, жасыланмын. Өзім үздік оқушылар деген тақтаға түскенмін. Ой, керемет, күшті жігіт болып өсіп келе жатыр екенсің. Жақсы, мынандай балта, қару жарақ жасайсың. Және де өз қолыңмен жасаған жұмысыңды айтып бере аласың ба? Қандай бұйымдарың бар? Мен әкеме осы қамшы жасауды көмектесемін. Бояймын осы сандықтат жасау үшін. Әзірге толық бітірген бұйымымыз жоқ, бірақ барлығына көмек жаңағы қолынан келетін ұсақ түйектің бәрінде басталады. Енді бұйырса, өз қолыңнан жақсылап тұрып бір бұйымды жасайсың. Оны кімге сыйлайсың бірінші ол? Сізге сыйлаймын. Солай ма? Рахмет. Неге маған? Өткені осы бағдарлама өте маған ұнайды. Өй жаным сол. Сен біздің бағдарламаны көресің ғой яғни? Иә. Бәрекелді ботам. Рахмет саған. Көңілің қандай тамаша. Ал Гауһар ханым, мынау өңір жие, күміс әшекейлер де өздеріңіздің қолдарыңыздан жасадыңыз ба? Біздің жолдастарымыз бар. Біздер енді шеберлер қауымы, бір-бірімізбен өте тығыз байланыстамыз. Сондықтан енді бір-біріміздің арамызды бір-бірімізге сүйсе апат жасап жүреміз. Енді араласам деп атсыз, жалпы осы қол өнерге әуес, осының кәдімгі күйін күйттеп жүрген жандардың қатары көп деп айта аламыз ба? Мен енді қазір көп деп айта алмаймын. Мына келешек балаларды, мысалы, қазір бұрын байқайтын едіңіз, үлкен кісілердің барлығы қолынан келетін едін. Жаңағы үйде отырып, бір-бірмен жарысып, тігін-тігіп, құрақ-құрап, текемет басып деген сияқты, әжелеріміз бұрын қарап отырмайтын яғни. Ал қазір мені жұмыс бабыменен шашырап енді сондай заман болып тұр кішкене, бірақ қайтадан біз сол күнге қайтып келуіміз керек. Өзіміз жүн иіріп, түтіп бәне жерде, оны бояп, сырмақты. Адамға деген кішкене сондай позитивный энергия береді ғой. Көз алдыма елестетіп қойдым осы кезде. Демаласыз, мысалы, бізде үлкен этноауылдар тек қана мереке кезінде ғана болады. Мысалы, мен өзім бұлай ойлаймын дағы, біздің осы Астанада, Алматыда, осын үлкен қалаларымызда бір үлкен этноауыл ашылып, ол қысы жазы үзіліссіз жұмыс істеп тұрса. Әне, мысалы, біздің балаларды барамыз, мысалы, сенбі жексен бүгіндері аппаратын жеріміз жоқ болып қалады кейгезде. Сонда, мысалы, бостан босқа планшет компьютердің алдында уақыт өткізгенше, тіпті алты бақан теуіп, ана жерде сайран салып, ойнап, ана мұна жағында бір дәстүрлі әндерді тыңдап, құлақ құрыштарын, самаурмен шай ішіп, ұлттық тағамдар мұна жақта пісіп жатса, қандай керемет болар. Балалар еңбектеп сырмақ текеметтің үстінде сайран салса, мына жерде әжелеріміздің өсиет айтылып, жас келіндер содан үлгі алып жатса, мынау бір ғанибет бір көріністі көз алдыма елестетіп тұрмын. Толығымен қосылам. Осы әдемі нотада біз сізбен сұхбатымызды әзірше тоқтатсақ деп тұрмын. Өйткені дәл осы арман, осы әңгіме, осы
үлкен алға қойылып отқан мақсат тілегіміз қабыл болып, сол үлкен өнер орталығы мекен, шеберлер ауылы мекен ашылған кезде сізбен біз болып осы ұлттық дүниеміздің күйін күйттеп жүрген жандар болып барлығымыз соған бірге қуануға, бірге соған атсалысып жұмылып кірісуге жазсын. Осы тілектеріміздің бәрі қабыл болсын. Сіздерге қарап сүйсініп тұрмын. Отбасыларыңызға амандық, бақыт тілеймін. Өсіріп отқан ұлдарыңыз, үміттеріңізді ақтап, жолдарыңызды жалғап, қазақтың бір-бір мақтан тұтар азаматтарына айналуына шын жүректен тілектеспін. Рахмет сізге. Көп-көп рахмет.